Ұлт жоспары – Қазақстандық арманға бастайтын жол. Реформалар табысы – ұлт бірлігіне бастайтын жол. Төртінші реформаның мәні – азаматтық біртектілік негізінде ұлттың бірлігі мен қалыптасуында қамтиды. Бұл үшін Қазақстанда екі негіз бар. Қазақстан халқы ассамблеясы – мәңгілік ел жалпыұлттық идея. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы елдерінің тәжірибесі біртектілік пен бірлік нақты факторларға ғана сүйенетінін көрсетті. Меритократия, яғни лайықтылар билігі, кәсіби мемлекеттік аппараттың тиімді жұмысы, заңның үстемдігін қамтамасыз ету экономикалық өсім, есепті мемлекеттің ашық жұмысы. Халықтың біртектілігі мен бірлігін нығайту үшін институционалдық негіздер құру мақсатында бірқатар құжаттар әзірленді. Қазақстан халқы ассамблеясы, мемлекеттік рәміздер, мәдениет және тарихи мәдени мұра, туризм, үкіметтік емес ұйымдар қызметінің мәселелері туралы заңдарға өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Сондай-ақ, қайырымдылық, демеушілік, меценаттық қызмет туралы жаңа заң қабылданды. Үш тұжырымдама әзірленді. Біртектілік пен бірлікті нығайту және дамыту 2025 жылға дейін Қазақстан халқы ассамблеясын дамыту, 2025 жылға дейін дене тәрбиесі және спортты дамыту. Мәдени саясат тұжырымдамасына тілдерді дамыту мен қолдаудың мемлекеттік бағдарламасына маңызды өзгерістер енгізілді. Бұдан басқа туристік саланы дамыту тұжырымдамасы 2020 жылға дейін үш тілді білім беруді дамытудың жол картасы әзірленді. Үкімет Қазақстанның ұлттық брендін жылжыту бойынша іс-әрекет жоспарын бекітті. Қазақстандық мұражайларды және мемлекеттік рәміздерді пайдалану жүйесін жаңғырту бойынша жұмыстар жүргізілуде. Қазақстандық бақты жаңғырту, жалпыға ортақ еңбек қоғамы идеясын жылжыту жоспарлары және бірқатар мәдени білім беру мен ақпараттық жобалар іске асырылады. Қазақстандық біртектілік – бұл мемлекет, қоғам, жеке-жеке әр азамат табысының біртектілігі.